Қазір жеке ісін ашуға бекінген азаматтарға мемлекеттен қолдау көп. Әлеуметтің әлеуетін арттыру мақсатында да бір шама бағдарламалар әзірленген. Солардың бірі бизнес бастау жобасы. Үш жыл бұрын бастау алған тың жобаға қызығушылардың да қатары артып отыр. Аймақта бастау бизнес жобасы алғаш болып Жамбыл ауданында жүзеге асты. Ондағы аса ауылының мектебінде қазір 20 азамат кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеруде. Солардың бірі Инабат Бегманова. Бұрымды жаңа бастама жайлы жақындарынан естігенін айтады. Үй жағдайында түрлі тәттілерді әзірлеген ол кондитерлік фабрикасын ашуды көздеп отыр. Өте жақсы ілім алып атырық, бәрін түсініп атырық. Айман әпкемізге рахмет. Сол Құдай қаласа осы қолымызға сертификатымызды алып, өзіміздің мақсатымызға жетеміз деген ойдамын. Ондағы тренер мамандар өзісін бастайым дегендерге екі тілде дәріс өткізеді. Сондай ақ тиімді жоспар құрып, маркетинг саласында алға басудың тиімді жолдарын түсіндіреді. Ал арнайы курсты бітірген соң, аудан тұрғындарына мемлекет тарапынан айтарлықтай қолдау көрсетіледі. Осы арқылы ауыл тұрғындарының пайдалы кәсіп көзін ашуға деген ынтасын арттыру негізгі мақсат болып отыр. Бүгінде бизнес бастау жобасы Жамбылда екінші жыл өтуде. Өткен жылы аталған жоба аясында 177 азамат оқыса, оның 100-ге жуығы микронесие алып өз кәсіптерін бастады. Биылғы жылы біз 80 азаматты оқытса, қазір оның 50-нің өз бизнес жобалары дайын. Айта кетейік, бизнес бастау жобасына қала тұрғындары қатыса алмайды. Бағдарлама тек ауылдағы ағайынға қолдау ретінде жүзеге асқан. Ал бизнес жобасы мақұлданған кәсіпкерлерге бір жыл бойы қолдау көрсетіледі. Сондай ақ банктен алған несиенің 85%-на дейін кепілдік беріледі. Архан Бақытбек, Дулат Шықпанбетов, Жетшет Ньюс.